Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі видео сабағымызда 8-ші класстың 37-ші бетіндегі 2-ші, 5-ші және 6-шы тапсырманы орындайтын боламыз. Бұл жерде жалпы past tenses тақырыбымыз, past tenses, яғни өткен шақтар. Бізде ағылшын тілінде өткен шақ past simple деп айтамыз, ал past tenses деп тұрғанымыз бұның ішіне кіреді. Осы сабағымызда past continuous, past continuous деген созылыңқы өткен шақ, ол қалай жасалады қазір түсіндіретін боламын. Және past simple, менің осы каналымда past simple-ға арнайлап түсірілген видео сабағым бар, яғни өтіп кеткен аяқталған іс-әрекет. Мысалға мен кеше кино қарадым, ата-әжемнің үйіне қыдырып бардым, компьютер ойын ойнадым деген, яғни бір аяқталған іс-әрекет. Ал созылыңқы өткен шақ дегеніміз белгілі бір уақытта болып кеткен, яғни созылыңқы, мысалға біз өткен 7-6 класстарда созылыңқы осы шақ дегенде, яғни аяқталмаған осы шақ, яғни созылыңқы осы шақ тап қазір болып жатқан іс-әрекетте баяндайтын едік. Ал созылыңқы өткен шақ дегеніміз бұл белгілі бір уақытта өткен іс-әрекет. Мысалға кеше 5 пен 6-ның ортасында мен үй тапсырмасын орындаған едім. 8 пен 10 арасында үй жұмысын, яғни үйдің шаруаларын жасаған едім деген сияқты мысалдармен айтсам болады. Яғни біздер қазір осы беттегі тапсырмаларды жасау арқылы past continuous-тың past simple-дан айырмашылығы неде екенін түсінетін боламыз, әрі жаттығатын боламыз. Олай болса 4-ші жаттығуға қарайық. Екінші жаттығуға. Екінші жаттығуда бетейді. Look at the pictures. What were the people doing at 2 p.m. yesterday? Write sentence. Then ask and answer with the partner. Мына суретке қарай отырып, сағат түстен кейінгі 2-де, яғни адамдар, осы суреттегі адамдар не жасады дейді. Яғни сөйлем етіп жазу керек пе, және сұрақ қойып, сұраққа жауап беру керекпіз. Бірінші, біз міне үлгідегідей сөйлемнің болымды болымсыз сөйлем мағынасына қарай келтіріп жазамыз, содан соң сұрақ қояды екенбіз. Енді үлгіге назар салайық. Dad chat on the phone дейді, яғни chat on the phone, телефонмен сөйлесу, немесе телефонмен жазу арқылы сөйлесу деген білдіреді. Енді қараңыздар. Ал мына жерде бетейді. Мына жерде әкесі не істеп отыр, газет оқып отыр, яғни ол ешқандай телефон ұстап отырған жоқ. Былай жазамыз. Dad wasn't chatting on the phone. He was reading the newspaper. Осы үлгіден ақ сөйлемнің present continuous, past continuous қалай жасалады көрініп тұр, яғни to be етістігінің өткен жақтағы формасы was, were. Was, were, жекеше түрде was болады, көпше түрде were болады. Және одан кейінгі кездесетін баяндаушқа, verb-қа қандай жалғау жалғанады? In. Міне, бұл жерде wasn't деп тұр, бұл сөйлемнің болымсыз тұр, was not-тың қысқартылған тұр, wasn't. Және chat-қа in жұрнағы жалған тұр, негізгі етістікке. Яғни, әкем телефонмен сөйлесіп отырған жоқ еді, осылай отырлады. He was reading the newspaper. Ол газет оқып отырған еді. Бұл кешегі сағат 2-де болған іс-әрекетті баяндап жатыр. Жаңа мен айтқандай, past continuous дегеніміз өткен шақтағы бір уақытта болып жатқан бір процесс, яғни іс-әрекет. Мысалға, grandma listened to music дейді. Енді бірінші сөйлемді қарайық. Әжем музыка тыңдап отыр, музыка тыңдап отқан жоқ, телефонмен сөйлесіп отыр. Қалай жазамыз? Grandma wasn't listening to music деп жазамыз. Мен сіздерге жауап дайындап қойдым. Міне. Міне. Grandma wasn't listening. Wasn't listening. Міне ереже. Wasn't. Was not-тың қысқартылған түрі. Grandma wasn't listening to music. Әже музыка тыңдап отырған жоқ. Ол не істеп отырған еді? Телефонмен сөйлесіп отырған еді. Яғни бұл кеше сағат 2-де болған оқиға. She was talking on the phone. Ол телефонмен сөйлесіп отырған еді, осылай отырылады. Келесі, Mary watch film on TV, яғни Mary деп тұрғанысында адам, яғни теледидар қарап жатыр, не қалай болады? Mary was watching a film on TV болады. Келеді, яғни бұл жерде ереже was және in жұрнағы. Неге was болады? Себебі Mary бір адам. The dog was eating under the table. Міне, the dog eat under the table. Міне, it тамақ жеп жатыр. Яғни, it столдың астында тамақ жеп жатырған еді. Яғни түстен кейінгі 2-де кешегі уақытта, яғни ол не істеп жатыр, тамақ жеп жатырған еді. Міне, was eating. Келесі, Tom and Jen. Tom and Jen were fighting for the remote control. Яғни неге төбелесіп жатыр? Пультке төбелесіп жатыр екен, жатырған еді. Міне, were болды. Неге were? Бұл себебі екі адам болғанда were болады, және негізгі етістікке ең жұрнақ жалғанып тұр. Келесі, Mom read the newspaper. Анасы ешқандай газет оқып отырған жоқ, Mom wasn't reading a newspaper. Wasn't reading. Оның орнына әкесі оқып отыр, Dad was reading a newspaper. Was reading. Келесі, атасы және мысық ұйықтап жатыр, міне. Granddad and cat were sleeping. Екі, біреуі мысық, біреуі атасы болғандықтан were болады көпше түрде. Sleeping. Енді біз яғни
яғни мына суреттегі адамдар не істеп жатырғандығын біз сурет яғни баяндап айттық, иә, past continuous-ке қойдық. Енді біз сұраулы сөйлем жасау керекпіз, иә. Яғни міне үлгі, міне мына жердегі үлгіні алып отырмыз. Яғни кеше сағат 2-де әкем телефонмен сөйлесті ме деген сұрақ болады. Жоқ болса, ол газет оқып отырған еді, иә, 2-де. Жоқ, олай емес, ол газет оқып отырған еді. Дәл сол сияқты әжем яғни кеше 2-де музыка тыңдап жатыр ма еді деген сұрақ қоямыз. Оны да қазір мен сіздерге дайындап қойдым. Жауабымен. Міне. Was grandpa to listening to music at 2 p.m. yesterday? No, she wasn't. She was talking on the phone. Was Mary watching a film on TV at p.m. yesterday? Yes, she was. Ол фильм қарап жатырған еді, міне. Екінші сөйлем. Келесі 3. Was the dog was eating under the table at 2 p.m. yesterday? Яғни, мына жерге жауап жазылмай қалды. Yes, it was деп жазамыз. Yes, it was. Келесі. Were Tom, яғни мына төртінші сұрақ. Were Tom and Jen fighting for the remote control at 2 p.m. yesterday? Yes, they were. Яғни, олар төбелесіп жатырған еді, иә. Was mom reading a newspaper at 2 p.m. yesterday? Анам сағат 2-де газет оқып жатыр ма еді? No, she wasn't. Dad was reading a newspaper. Жоқ, анам емес, әкем оқып отырған еді. Were granddad and cat sleeping at 2 p.m. yesterday? Ата мен мысық ұйықтап жатыр ма еді? Yes, they were. Осылай жауап береді екеміз. Әрі қарай енді 5-ші тапсырмаға тоқталайық. Енді сіздерге тағы бір түсіндіріп кететін ереже бұл жерде when және while. While деген кезде деп аударылады, және when да кезде деп аударылады. Яғни while ол past continuous-тың алдында қолданамыз, when-ді past simple-тың өткен шақтың алдында қолданамыз. Міне енді мысалға қарайық. Міне берілген сөйлем: mom sleep, I leave home. Mom sleep, анам ұйықтап жатыр, I leave home, мен үйден шығып кетемін. Енді осыны қалай созылыңқы өткен шақ және өткен шаққа айналдырамыз. Қараңыздар, when-ді немесе while-ды қою керек біз екі шақтың ортасына. My mom was sleeping. Менің анам ұйықтап жатырған еді, иә, міне, was sleeping past continuous. When I left home this morning. Осы таңда мен үйден кеткенде, яғни мен үйден кеткенде анам ұйықтап жатырған еді. Кеткен кезде, міне, when өткен шақтың алдында қолданылып тұр. Өткен шақ, no, I left home, leave left-қа айналып кетеді, иә, өткен шақ кезінде. Келесі, енді бірінші сөйлемнен бастап, оны да дайындап қойдым сіздерге. My friend arrived, бұны енді өткен шаққа қоямыз, иә, while I was doing my homework. Яғни, мен үй тапсырмасын орындап жатырған кезде, менің досым келді. Менің досым келді өткен шақ. While-ды жаңа айттым, past continuous-тың алдында қолданамыз дедік. Past continuous мынау. Сондықтан while-ды алдына қолдандық. Егер де мына past simple-дің алдына when while-ды қолданбаймыз, when-ді қолданамыз, иә. My friend arrived while I was doing my homework. Енді менің досым келіп жатырған кезде деп процесті ұзартпаймыз, иә. Мен үй тапсырмасын жазып жатқан кезде, орындап жатқан кезде деп үй тапсырмасын орындауды ұзақ процесс қылып аламыз. Яғни, мен үй тапсырмасын орындап жатқан кезде менің досым келді. Иә? Келеді. Екінші сөйлемде the teacher мұғалім talk to us сөйлесу бізбен сөйлесу дегенді білдіреді. Bell ring қоңырау шалу звондау, иә. Енді қараңыздар, қайсысы ұзақ процесс? Talk to us сөйлесу ұзақ процесс, иә. Яғни мұғалім бізбен сөйлесіп жатырған кезде қоңырау шалды, яғни немесе звонок болды деген мағынада, иә. Енді былай жасамыз оны. The teacher was talking to us when the bell rang. Қоңырау соққан кезде, не соқты деп тұр, иә, қоңырау соққан кезде мұғалім бізбен сөйлесіп жатырған еді. Міне осылай отырамыз. Сөйлесіп жатырған еді үлкен ұзақ процесс, иә. Келесі. Dad turned off TV while we were watching House. Яғни House деген передачаның немесе үйдің киноның аты болып тұр, иә. Яғни қайсысы ұзақ процесс? Әрине, фильм немесе мына House дегенді қарау, иә. Үйді үй деп аудара берейік. Үйді қарау. Үй болғанда бұл жерде телепередача немесе фильмнің атауы деп алайық. Яғни фильмді қарау бұл жерде ұзақ процесс. Сондықтан былай айтамыз. Dad turned off TV. Әкем телевизорды сөндіріп тастады. While we're watching House. Біз House-ты қарап жатырған кезде әкем теледидарды сөндіріп тастады. Екеуі де өткен шақ. Бірақ мынау ұзақ процесс. Past continuous-тың алдында while-ды қолданамыз. Келесі. Friends play chess. We arrive. Біз келеміз. Play chess. Шахмат ойнаймыз. Әрине, шахмат ойнау ұзақ процесс, иә. Бұны біз ойланбастан past continuous-ке қоямыз. Our friends were playing chess. Мына жерде when деген қалып қойды. When we arrived. Яғни, біз келген кезде, осылай кейін қарай аударамыз, иә. Біз келген кезде біздің достарымыз шахмат ойынын ойнап жатырған еді деп аударамыз. Келесі, соңғы сөйлемде listening to music from the phone. Қоңырау шалу, яғни звондау. Listen to music, музыка тыңдау.
қайсысы ұзақ процесс? Әрине, listen to music, музыкатында ұзақ процесс қылып аламыз. I was listening to music when my brother phoned it. Менің ағам звондағанда мен музыка тыңдап жатырған едім. Міне, енді барлығы түсінікті болды деген ойдан. Әрі қарай, алтыншы тапсырмада, мына екінші суретке қарап, өзіміз не құрау керекпіз? While, when сөзін қолдана отырып, past continuous-ті, past simple-ті қолдана отырып, сөйлем құрау керекпіз. Мысалға, міне, оны да дайындап қойдым сіздерге. Бірақ, бұл жерде көпсі өткен шаққа келмеді, барлығы жасалынып жатқан іс-әрекет. Міне, мысал, Tom and Jen turned off the TV while Mary was watching TV. Міне, дәл осылай жаздым. Яғни, Том және Джен теледарды сөндіріп тастады. Мэри, бұлай кейін қарай отырамыз, е? Мэри теледар қарап жатырған кезде, міне, кездені қолданып отырмын. Past continuous-ті қолданып отырмын. Tom and Jen turned off the TV. Past simple, мынаның барлығы. Яғни, Мэри теледар қарап жатырған кезде, Том және Джен теледарды сөндіріп тастады. Келесі, Granddad was sleeping when Grandma's friend phoned. Яғни, анамның досы звондағанда, атам ұйықтап жатырған еді. Міне, анамның досы звондағанда атам ұйықтап жатырған еді. Келесі, my dad was reading a newspaper when I had lunch. Мен тамақтанып болғанда менің әкем газет оқып отырған еді. Міне, when қолданып тұр. Енді барлығы орындалды. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпайық.